Мерекелік бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз. Студиямыздың тағы да бір құтты қонағы, қазақ елінің мақтанышы, Қазақстан Республикасының халық әртісі Роза Рымбаева. Роза ханым, студиямызға қош келдіңіз. Сәлеметсіздер. Мерекеңізбен. Бірге болсын. Астана күнін сіз қалай тойлайсыз? Бізге қызық. Астананың сахналарында ел мен Астанаға келген қонақтар менен бірге сол бір үлкен бір жаңағы Ушуда мерекелік қуанышта бірге жүреміз. Жалпы тек Астана емес, көп мерекеде сіз осы халықпен бірге тойлайтын сияқтысыз. Үйде тойлайтын мерекелер бар ма әлде? Үйде жаңа жыл мерекесі. Кейде 8 мартта үйде отырам. Және де көптеген семьялық тойларымыз әрине үйде болады ғой. Мерекелік күндері әрине өнер адамы ретінде, әнші ретінде көбінесе сахнада жүреміз. Халықты құттықтаймыз әнімізбен, сол өнерімізбен мерекеге өзіміз қатысып жүреміз. Роза ханым, қазір сізге ұлыңыз да қосылды. Осы ұлыңыздың жетістіктерімен құттықтағым келіп отыр. Рахмет. Негізі өз басыңыз 5 балдық шкаламен алған кезде ұлыңызға қандай баға берер едіңіз? 5 берер едім. Себебі мен үшін мен ана ретінде өзімнің баламды ең сұлу, ең сүйкімді, ең әдемі, ең жоғары менің балам деп санаймын. Ол мен ана ретінде. Ал енді кәсіби деңгейіне баға беретін болсақ, ол екеуміздің арамыздағы құпия. Екеуміз де біреміз бір-біріміздің кемшілігімізді, жақсы жақтарымызды, әрқашанда оны әңгіме қыламыз. Себебі екеуміз де кәсіби маманбыз. Яғни кемшілік болса, сыныңызды айтып жатасыз. Үйде. Үйде, дастарханда, ақылымды айтамын. О баста сіз ұлыңыздың әнші болатынын қатты қаламадыңыз. Есіңізде ма бір сұхбатыңызда? Мен ұлымды фортепиано бөлімін қызыл дипломмен бітіргеннен кейін осы дүние жүзінде кез келген консерваторияға түсіп, ары қарай оқуын жалғастырып, фортепианомен бірге симфониялық оркестрдің дирижерлігін оқыса деген арманым бар еді. Бірақ енді ол басқа жол таңдады. Ұлым эстраданы таңдап алды. Енді бүгінде, бірақ ол өкінбейтін шығарсыз, бүгінде, дәл бүгінде. Сізбен бірге ол Астананың төрінде ән шырқайды. Бүткіл астаналықтарды, қазақстандықтарды мерекемен құттықтайды, солай ғой. Сахнаға шыққанына бір ақ жыл уақыт болды менің баламның. Сол бір жылдың ішінде өзінің дауысына арнап, өзі музыка жазып, 3-4 клип түсіріп, жаңа әндерін жазып, өзі автор ретінде, әрі орындаушы ретінде көп жұмыс істеп жатыр. Шыныңыз айтыңызшы, сөзіңізді көрейін, қаншалықты сіз оған қолдау көрсетесіз, әлде ол өзінің күшімен шығып жатыр ма? Өйткені ел арасында әңгіме көп. Менің ойымша баламның бірінші клипінен кейін ол өзінің көрерменінің жүрегін жаулап алды. Одан кейін көрермені екінші қаншан шығады екен, қандай әнмен шығады екен деп тағы да тосты. Оған балам екінші әнін жазды. Одан кейін балама жаңағы заказдар дейді ғой, фильмге саундтрек жазды. Оған да клип түсірді, және сол фильмде оның әні орындалады. Заказдар түсті фильмге музыка жазуға. Одан кейін балам айтты, мама, мен міндетті түрде патриоттық ән жазуым керек. Себебі мұны жазған әндерімнің барлығы жастарға, өзімнің құрбы-құрдастарыма арналған жастар темасы. Мен енді отан туралы, Қазақстан туралы ән жазуым керек мама деп, өзі соған кірісіп, оның клипін барлығын өзі ойластырып, жалпы мен оның күнделікті істеп жүрген жұмысына араласпаймын. Мүлдем. Мүлдем араласпаймын. Тіпті оларға да айтпайсыз, мен оның шығармаңдаршы деп. Олар менің айтқанды тыңдай ма? Олар ол түгіл менің өзімді де шығармайды. Бізге мысалы бірінші рет келіп отырмын. Шақырсаңыздар, жиірек шақырмайсыздар ма? Телевидение өзі шақырғыз кесе шақырады, көрсеткісі кесе көрсетеді, көрсеткісі келмесе көрсетеді. Десек те, Әли бізде 2 рет қонақта болды. Енді сіздер Әли жақсы көресіздер ғой. Мен оған таң қалмаймын, ол сіздердің құрдастарыңыз, және де қазіргі жастардың ішіндегі. Ал мен ойымша, қай арнаны қоспасақ та, біз Роза апайымызды әрдайым көріп, мақтан тұтамыз. Келді ғой Ресейден, сіздің бейнеңізде. Ол ресейлік жас сол азаматтардың өздерінің таңдап алып, менің әндерімді тыңдап, өздерінің шешімдері. Менің өзімнің ойымша, мынау дүниежүзілік Барби фирмасы осындай суретшілерге, шеберлерге арнайы заказ беретін сияқты, жаңа образдар табыңдар деп. Содан сол бір жаңа тапқан образдарының бірі мен болуым керек, деп ойлаймын өзім. Себебі Барбиді білесіздер, көбінесе біркелкі,
жаңағы ақ шашты Америка образындағы қыздар шығады, куклалар. Енді басқа образдар іздену кезінде болу керек деп ойлаймын осы фирма. Енді бұл келісім шарт бар ма? Бұл фирмамен қандай да бір сіздер жоқ қандай, ол ойламағаннан тосыннан келген жағдай. Алматыда олар 9 май күні менің концертімді тыңдап тұрып, мен далада Панфилов паркінде жаңағы соғыс ардагерлеріне алматылықтарға концерт беріп болғаннан кейін маған сахнаның сыртына келіп өздері сәлем беріп, біз сізге келдік, сіздің концертіңізді тыңдадық, енді сізбен кездесіп жаңағы кукламызды сыйлауымыз керек деп менімен танысты. Яғни жақын арада сіздің қуыршағыңызды біз сіздің бейнеңізбен жасалған қуыршақты сауда орталықтарынан ала аламыз. Білмеймін, ол менің жеке меншігім емес. Ол олардың авторлық жұмыстары. Олар оны жаңағы үлкен серия қып шығара ма, әлде сол Америкадағы Барби фирмасына көрсете ме, олар бұл образды қабылдай ма, қабылдамай ма, себебі кез келген образды кукланың жаңағы макетін алып жасай беруге болмайды ғой Барби деп. Сондықтан ойлаймын, сондай бір заказ шығар деп ойлаймын. Мен үшін ол үлкен бір сюрприз және де бір құпия болып қалды, шынымды айтсам. Жақында ғана өзіңіздің дүкеніңізді аштыңыз. Мен подиумда модель болып жүріп өттім. Жоқ, ол менің дүкенім емес, көрермен кішкене қателеседі. Ол менің бір сіңілімнің өзінің жастарға алып келген жаңағы империал модасы. Ол көбінесе жастарға арналған мода. Сондықтан мен туысқан ретінде оған көмек көрсетіп, рекламасына қатыстым. Жақсы. Бір киімін өзімде көрдім, себебі шынында да тіпті кейде сондай киімдерді киіп өзің жасар кетесің. Ол бизнеске сіздің ешқандай қатысыңыз жоқ. Мен бизнесмен емеспін, мен ең бірінші әншімін. Соны ұмытпаңыздар. Жақсы. Енді бизнес деп жатырмыз, басқа да шаруалар, ұлыңыздың шығармашылығы, ал сіздің шығармашылығыңызда не жаңалық? Менің шығармашылығымда күнделікті жаңа әндер жазылып жатады, таспаға түсіріліп жатады. Бұйырса осы күзде жаңа таспамда дискімді шығарсам деген ойым бар, себебі жаңа әндер жиналып қалды. Ал енді концерт жағынан алсақ, осы биылғана 8 наурызда жаннанам деген бағдарламамды ұлымның қатысуымен, ұлымның достарының қатысуыменен Астанадан тікелей тірідей дауыспен тікелей эфирде көрсеттік. Одан кейін оны бірнеше рет ол концертті көрсетті. Менің мамам марқұм содан кейін бір айдан кейін қайтыс болды, бірақ сол ақырғы менің концертімді көріп кетті. Жақсы, бүгін мереке, көптеген көрермендеріңіз сізді сағынта қалған шығар. Тілегіңіз болса айтып өтсеңіз болады. Енді Астана жалпы қазақ халқының осы егемендік алғаннан бергі келе жатқан ерекше бір жетістігі. Біздің мақтанышымыз, бас қаламыз. Кез келген қонақ келіп, Сарыарқаның сардаласында осындай бір керемет әдемі әсем қаланың жаңадан бой түзеп шыға келгеніне таң қалады. Сондықтан мен ойлаймын, Астанамен біз мақтанамыз. Астана күндері кез келген өнер адамы сол астаналық мерекеге өзінің үлесін қосуға тырысады. Соның ішінде мен де бармын. Менің ұлым да бар. Енді астаналықтарға шын жүрегімнен мерекелеріңіз құтты болсын. Қалаларыңыз көркейе берсін. Әр қашанда тек қана мерекеде қуанышта сіздерменен жүздесе берек деймін, себебі мен Астанада тұрмаймын, Алматыда тұрамын. Көші ойда жоқ па? Әзірше жоқ. Егер шақырып жатса Астана деген. Құлақтарыңызға алтын сырға. Тонкий намек дейді ғой. Әдемі әңгімені әдемі сюжетпен, ал әдемі сюжетті әдемі әнмен жалғастырады. Қалай қарайсыздар? Ханымнан біз тек қана ән күтеміз. Сіздің дауысыңызды сағынамыз, тыңдағымыз келеді қашанда. Көп рахмет. Енді менің негізгі еңбегім, кәсібім, мамандығым сол болғандықтан әрине мен ең бірінші әнші ретінде халық тосады деп ойлаймын. Бүгін бізге қандай ән орындап бересіз? Бүгін Павел Лидің, Ибрагим Исаевтың сөзіне жазылған «Жаңа күн» деген әнін орындаймын. Астана күні әр қашанда бізге жаңа, қуанышты, бақытты күн. Жақсы, оны барлығымыз бірге тамашалайық.